Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабары армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Қалалық тұрғын үй инспекциясының басшысы Абзал Рысбек. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Абзал Рысбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы мынау тұрғын үй инспекциясының негізгі міндеттерін алдымен телекөрермендерімізге жіктеп берейікші. Сіздер осы тұрғын үйге қарасты салалардың барлығына бірдей мемлекеттік бақылау жасайсыздар ма? Иә, саламатсыздар. Иә, бүгін мына айтып өтейін, жалпы біз тұрғын үй инспекциясы мынау мемлекеттік көрсетілетін 5 қызмет түрімен айналысамыз. Оны атап өтетін болсам, мысалы тұрғын үй қорында кезекке қою мұқтаж азаматтарды. Екіншісі мынау тұрғын үй сертификаттарын беру, үшіншіден мынау мемлекеттік тұрғын үй қорынан берілетін үйлерді жекешелендіру. Және төртінші, қазір бізде төртінші, бесінші екі мемлекеттік қызмет түрі қосылып отыр. Оны атап өтсем, мынау қауіпсіздік өндірістік объектілеріндегі берілетін жаңағы кеңейту, реконструкция секілді жобаларға келісім беру. Онан бөлік жаңағы қауіпті техникалық тұтынушы жаңағы құрылғыларды есепке қою және шығару қызметімен айналысамыз. Негізінен енді жаңа баспана мәселесі төңірегінде айтып отырсыз ғой, негізінен бүгінгі таңда өте өзекті мәселе. Ол жалпы еліміз бойынша өткені жылма жыл азаматтардың қатары да көбейіп келе жатыр және баспанаға мұқтаждық ол бар, жасыра алмаймыз. Бүгінде енді осы тұрғын үй кезегінде тұрғандардың саны қанша? Қаламыз бойынша. Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы мынау Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастар туралы заңының 74-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес бізде арнайы 6 дара санат қалыптасқан. Оны атап өтетін болсам, бірінші Ұлы Отан соғысының ардагерлері, екіншісі мынау жетім балалар мен ата-ананың қамқорлығынсыз қалған отбасылар, үшіншісі мынау батыр ана, көп балалы ана дейміз ғой. Солар, төртіншісі мына әлсіз топтар. Әлсіз топтарды жеке-жеке айтып өтетін болсам, ішінде мына мүгедек бала тәрбиелеушілер, бірінші, екінші топ мүгедектері, жаңағы Ауған, Семей, Чернобыль соғысына қатысушылар, онан бөлек жаңағы зейнеткерлер де бар. Төртіншісі мынау бізде жаңағы мемлекеттік қызметшілер және бюджеттік ұйымдардың қызметкерлері, соның ішінде жаңағы әскери қызметшілер болып табылады. Бесіншісі мынау бізде жеке тұрғын үйі жаңа апатты деп танылған тұрғын үйлер, авариялық жағдай деп танылған отбасылар. Жалпы бүгінгі таңда Қызылорда қаласы бойынша бізде 26800 отбасы бүгінгі 1 тамызбенен кезекке қойылып тұр. Өз кезегіреттілігімен қазір. Бұл кезекте тұрған азаматтардың өтініші қаншалықты қанағаттандырылып отыр? Енді өздеріңізге белгілі, жылда жалпы мынау облыстан, республикадан бөлінген қаржы негізінде қаламызда көптеп көпқабат тұрғын үйлер салынып жатыр ғой. Өздеріңіз куәгер болып жүрсіздер. Мына атап өтетін болсам, мынау Сырдария өзені сол жағалауынан көтерген арнайы мынау Шаған мөлтек ауданы және мынау СПМК мөлтек ауданынан және мынау Жаппасбай батыр мөлтек ауданынан сол сияқты мынау Титов және мынау жаңағы шұғыла дейміз ғой, сол жақтан жаңағы көпқабатты тұрғын үйлер салынып қазір халық игілігіне пайдалануға беріліп жатыр. Жалпы айта кететін болсам, былтырда өздеріңізге белгілі осы желтоқсан айының 15-інде осы Қызылорда қаласының сол жағалауын, Сырдария өзенінің сол жағалауынан 4-ші мөлтек ауданнан 680 отбасына көпқабатты тұрғын үй табысталды. Оның үшін бөліп айтатын болсам, 430 көпбалалы аналарға, 200 жаңа айтып өткенде әлсіз топтарға, 50 отбасы мынау авариялық жағдайда тұрған отбасыларына және 50 тұрғын үй мынау ата-ананың қамқорлығынсыз қалған отбасыларына табысталып берілді. Биыл бұл жұмыстар қаншалықты? Биыл да әрине жоспарымыз бар. Осы жылдың аяғына дейін осы көрсеткіштерге қол жеткіземіз ба деген қазір сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Онан бөлек осы кеше биыл жыл аяғына дейін қанша отбасы баспаналы болады деген болжам бар? Енді қазір айтып өтейін, кеше өздеріңіз білген осы шілде айының, шілде маусым
маусым айынан. 30-на 30-нда мынау отбасы банк дейміз ғой. Отбасы банкі арқылы арнайы мынау төлем қабілеті бар азаматтар, оның ішінде жаңа мемлекеттік қызметшілері бар, әскери қызметшісі бар. Одан басқа жаңа ұйым қызметкерлері бар. Оларға байланысты қазір мынау СПМК мультик ауданынан 10 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы салынып, қазір соның мемлекет жаңағы конкурс жариялау негізінде 203 отбасы қазір баспанаға қамтамасыз етіліп отыр. Одан бөлек енді тағы да осы 250-дей отбасына үй беру мақсатында қазір отбасы банкі арқылы осы конкурстар жүріп жатыр. Осы қыркүйек айына дейін 560-дей отбасына баспана береміз деген жоспарымыз бар. Бұдан бөлек жаңағы арнайы көрсетілген жаңа санаттар бойынша да осы былтырғы беріліп отырған жаңағы 600-дей отбасына қамтамасыз етеміз деген жоспарымыз бар. Әрине қаржыны көздері егер де болып жатқан жағдайда жұмыстар жүргіземіз. Бұл енді айтып отырған мына арнайы санаттар, олардың жеке бас иелігінде, өз жеке меншігінде үй болмауы керек, иә? Бұл кезек реттілігіне тұру үшін. Міндетті түрде. Өзі жаңа уже айтып өттім, тұрғын үй кезегіне тұру үшін арнайы жаңа мысалға әр санат бойынша біріншіден өтініш жазған азаматтың басында жаңағы тұрғын үйі болмау керек. Ең бірінші талап. Бірінші талабы сол. Және өзі арнайы бекітілген санат бойынша өзінің мысалы мүгедектігі болсын, мемлекет қызметкері болсын, немесе көпбалалы болсын, әлсіз топ болсын, сол санатқа жату міндетті. Осыған байланысты ол тек кезек үйдің кезек реттілігіне тіркеле алады. Негізі қазір жалпы тегін үй беріледі ме азаматтарға? Әлде жоқ, белгілі бір жаңа отбасы банк арқылы жұмыс жасап жатсыздар ғой қазір. Тұрмысы төмен азаматтарды бір қолдау бағытында негізінің кредиттің төмен несиемен алуға мүмкіндіктер жасалып жатыр, иә? Одан бөлек. Иә, жалпы сұрағыңыз дұрыс. Мен айта кетейін, жаңағы жалпы қазір осы 2017 жылдан бастап нұрлы жер бағдарламасы арқылы сатып алу құқығынсыз дейміз ғой. Яғни атына рәсімдей алмайды. Иә, тек жаңағы арендалық негізде жаңағы аймай өзінің арнайы белгіленген мөлшерде. Яғни ол азаматқа рәсімделмейді ол үй? Рәсімделмейді, тек келісім шарт негізінде, жалдау шарты негізінде сол үйде жаңағы жалға алып тұрған есебі, бірақ ол жаңағы бұл жерде жаңағы тегін тұрған есебі тек өзінің жаңағы коммуналдық қызметін төлейді, иә? Иә, сосын арнайы өзі бекітіліп берілген жаңа несі бар, арендалық төлемі бар, аймайы төлейтін. Ол ойынша айтқанда ол халыққа қол жетімді, да қалтаға да ауырлық ешқандай салмақ түспейді. Осы мақсатта жаңа беріліп отырған үйлер. Ал жаңа өзіңіз айтып өткендей атын аудару жеке тұрғын үй алуына байланысты қазір мынау отбасы банк арқылы арнайы осы аз қамтамасыз етілген отбасылардың үймен қамтамасыз ету мақсатында 2% мөлшерде субсидиялау жұмыстары жүріп жатыр. Иә, бұл мақсатта толық. Негізінен қандай бағдарламалар негізінде бұл отбасы банк арқылы жаңағы төмен пайызбен алуға мүмкіндік болады? Иә, бұл төмен пайыз алуға мүмкіндік отбасы банк арқылы арнайы өз белгіленген санаттар бар. Бұл жаңағы мүгедек бала асыраушы отбасылар, көпбалалы аналар және жаңағы жалғызбастылар кіре ме? Жоқ, жалғызбастылар емес. Жаңағы бірінші, екінші мүгедектері, иә, сол осы отбасыларына ғана қарастырылған. Осы санаттағы азаматтар тек осы отбасы банк арқылы арнайы субсидия алу негізінде баспанаға қол жеткізе алады. Түсінікті. Негізінен осы енді көп жағдайда сіздерге де ойлаймын, жиі барады осы көпбала аналардың жанайқайы, мынау біздің кезегіміз жылжымай жатыр деген әңгімелер ол сіздерге әбден белгілі. Осы тұрғыда бұлардың өзінің кезегін, реттілігін біліп отыру үшін бір арнайы платформа бар ғой қазір, иә? Көріп өзінің қай кезекте тұрмын деген біле алады. Бірақ дегенмен де кезегіміз әлі жылжымай жатыр деген дұрыс айтасыз. Жалпы мынау күнделікті жұмыс, жаңағы жұмыс күндері жалпы халық болғаннан кейін, ел болғаннан кейін көптеген отбасылар, жаңағы үйге мұқтаж азаматтар көптеп келеді. Әрине біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Бұрын
жалпы халық өзінің үйінің кезек реттілігін білу үшін арнайы жаңа халыққа қызмет көрсету орталығы немесе жергілікті атқарушы органға келу арқылы ғана біле алатын болса, бүгінгі таңда қазір цифрлық Қазақстан деп жатырмыз ғой. Осы мақсатта қазір арнайы бізде сайт ашылған. Кезекте кезетте бұл деген сөз ашықтықты және жаңа арнайы уақыт бөлмей бар ақпаратқа қол жетімді болу үшін арнайы құрылған жаңағы сайт. Сыбайлас жемқорлықты болдырмаудың алдын алуға. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, сол себепті қазір біздің қаламыздың әрбір азаматтың қолында өзіңіз білетін жаңағы планшеті бар. Сол планшет арқылы арнайы өзің жаңағы электронды цифровой ключ дейміз, сол негізінде жаңағы арнайы сайтты ашып енгізіп содан өзінің кезек реттілігін көре алады. Оған байланысты да біз халықпен күнделікті кездесу барысында айтып жатырмыз. Қазір бұрынғыдай халықтың ондай көптеп келіп түсінбеушілік дегендер жоқ. Қазір көп халықтың бәрі түсініп, уже көпшілігі бөлімге немесе жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығына бармай-ақ, үйінде отырып-ақ көре алады. Оған байланысты қазір бізде барлық жаңағы түсіндірмесі, ескертпесі, басқасы бәрі беріліп отыр. Арнайы бұған байланысты бұқаралық ақпарат құралдарында да, арнайы брифингтерде де айтып жүрміз. Енді қазір осы тұрғын үй мәселесі жалпы жаңа айтып отырмыз ғой, өте өзекті. Осы ретте жаңағы сіздердің бір қызметтеріңіз жаңағы тағы да жаңа авариялық жағдайда тұрған тұрғын үйлердің иегерлеріне жаңа пәтер иеленуге сіздер мүмкіндік жасайсыздар. Бұндай негізі үйлер көп па авариялық жағдайда тұрған, немесе мынау мемлекеттің бір қажеттілігіне сай сүрілуге тиіс үйлер? Дұрыс айтасыз, жаңа өзіңіз сұрап өткенде 6 арнайы жаңа дара тізім бар дедім ғой. Оның ішінде қазір жалғыз үйі жаңа апатты деп танылған авариялы жағдайда бізде 480-ге жуық отбасы өзінің кезегін күтіп отыр. Жаңа айтып өткенімдей, былтыр 2021-дің 1990 айында 50 отбасын баспанамен қамтамасыз еттік дедік қой. Биыл да осы жоспарға жеткіземіз деп ойлап жұмыс жасап жатырмыз. Бұл үйлер жалпы апатты деп танылған үйлер, мынау көбісі мынау Тасбөгет кенті, мынау Титов мөлтек ауданы және қала орталықтарында да бірнеше үйлер бар. Жалпы бұл тұрғын үйді апаттық деп тану үшін де жаңағы жаңа тұрғындарға да біз түсіндірме жұмыстарын береміз. Бұны жергілікті атқарушы орган есебінен емес, бұл жаңа сол үйде тұрып жатқан тұрғындардың есебінен арнайы аккредиттелген мекемелерге обращение дейміз ғой жаңағы. Оларға сөйлеп тартып, солармен түсіндірме жүргізіп, солар арқылы бұл үйлер апатты деп негізінде танылады. Сол аккредиттелген мекеменің қорытындысы негізінде бұлар апатты болып танылып, тұрғын үйдің кезегіне тіркеле алады. Қазір осындай үйлер көп пе? Қазір қанша есептеріңізде? Үйдің саны қазір бізде 32 көпқабатты тұрғын үй, оның ішінде енді барлығы да кезең-кезеңімен тұрады шығар енді олар, иә? Жоқ, кезең-кезеңімен тұрады, реттілген емес, кезең-кезеңімен тұрады, бірақ көбісі мынау жаңа айтып өткендей Титов мөлтек ауданы мен Тасбөгет кентіндегі екі қабатты тұрғын үйлер. Иә, осы тұрғындар қазір барлығы өздерінің үйлерінің апатты болып танылуына байланысты қазір бізде бөлімде ана кезекте тұр. Өзінің кезек реттілігіне байланысты, тұрғын үй қатынастарының заңына байланысты кезең-кезегімен баспанамен қамтамасыз етіледі. Қазір бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен, соған тыңдасақ. Қайырлы күн. Қайырлы күн, менің мынандай бір сұрағым болып тұр. Көпқабатты үйлердің шатырларында әлі күнге дейін жөндеу таппаған үйлер бар да, мысалға мына қалталы азаматтар өздерінің үстін жөндеп алады да, ақшасы жоқтар жөндей алмайды, сол жаңағы неге сеніп қалып отырады өздеріңізге мекемелерге. Соларға су ағып жатыр әлі күнге дейін үстіне. Осы мәселені шешуге қашан шешеді осы мәселе? Рахмет. Иә, тұрғын үй инспекциясының бұл мәселелерге қаншалықты сіздер енді хабарыңыз бар ғой, енді бізде көп жағдайда осы үйлердің жаңағы бірнеше жыл бойы мынау тұрғын үй жаңғырту бағдарламасына сай азаматтардың өзара келісімімен үйлер біраз жаңғыртылып жатыр, иә? Бұл кісінің енді сұрағы жаңағы мынау шатырлар, тұрғын үй шатырларының
Бул суроокко байланыштуу айтып өтөйүн жана мен айтып өттүм бөлүмүн арнайы көрсөтөтүн мамлекеттик кызмет түрүнүн ичинде ну кооптуу өндүрүш объектлер салуу, кеңейтүү, реконструкция деп атап өттүм го. Жалпы бул көп кабат тургун үйлөрдү жаңгыртуу бағдарлама акимчиси болуп, негизи калалык коммуналдык чарбачылык, жолоочулар, автомобиль жолдору бөлүмү болуп табылат. Бирок дегенмен мен кыскача жана суроокко байланыштуу айтып өтөйүн. Бул калада өзүңүз де билесиздер, көрүп жүрсүздөр, мына акпарат куралдарында да эстеп жүрсүздөр. Ошо соңку 10-15 жылдын көлөмүндө калада көптөгөн көп кабат тургун үйлөр жаңыртуудан өткөрүлдү. Быйыл да ошо жумуштарды жандандыруу максатында республикадан арнайы каржы бөлүндү. Бул бөлүнгөн каржы негизинде азыр 11 көп кабат тургун үйгө жаңыртуу жумуштары жүргүзүлүп жатат. Әрине ол көп қабат тұрғын үйді жаңғырту жұмыстарын жүргізу үшін біріншіден сол үйде тұрып жатқан көп қабат тұрғын үйдің тұрғындарының бірінші кезекте өзінің келісімі болу керек. Осы арнайы оған байланысты жиналыстар өткізіледі. Халықтың 70%-дан астамы осы жаңағы модернизация дейміз ғой. Келісім берген жағдайда бұл үйлер жаңғыртуға байланысты тізімге алынады. Сол алынған тізім негізінде каржы суратылып республиканын немесе болбосо сол бөлүнгөн каржы эсебинен бул жүргүзүлөт. Арине жана бул кисинин айтып өткөн сурагына байланыштуу мен жалпы кыскача айтып өтүрөм. Эгерде көп кабат тургун үйлөрүнө өздөрүн туруп жаткан осы жаңгыртуу жумуштарын кажет эттетин болсо, арнайы осы калалык коммуналдык чарбачылыгы жолоочулар автомобиль жолдоруна болуп жүгүнүүнө болот. Назарга алады дейсиз ғой алдағы уақытта. Міндетті түрде. Жалпы мынау жаңа айттыңыз, бір қызмет түрі бұл тұрғын үйге сертификат беру дедіңіз, е? Бұл не сертификат? Бұл сертификат жалпы жаңа айтып өткенімдей, үш осал топ бар. Біздегі көп балалы аналар, бір үш топ мүгедектері, жалғыз үй апат болып таңылған үйлерге арнайы бізде сертификаттар берілет, бірақ бұл сертификаттар осы қаз қазір осы зерттеуіміз бойынша жаңа осы соңғы жылдары Астана, яғни Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Қарағанды облыстарында бұл облыстық бюджет негізінде бұл жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бізде осы Қызылорда қаласында да осы осал топтарға баспанаға қол жеткізу мақсатында осы тұрғын үй сертификаттарын беру үшін арнайы қазір есептемелер жүргізіп облыстық бюджетке ұсыныс беріп қойдық. Бұл енді тұрмыс төмен азаматтарды бір демеу мақсатында ғой, демеу мақсатында баспана алу үшін бірінші мемлекет төлеу, бірінші жарнасы, алдыңғы жарнасын төлеп осы баспана қол жеткізу үшін осы сертификаттарға. Бізде болмаған дұрыс емес екен бірақ, е? Қазір ешкім бұл сертификатқа ие емес, яғни. Бүгінгі таңда бұл сертификат әлі ешкім ие болған жоқ. Болашақта. Болашақта бұл жұмыстар жүргізіледі. Оған байланысты арнайы есептеме жүзінде айтып өткенде ұсыныстар берілді. Егер қолдау тауып, қаржы бөлініп жатса, осы азаматтарға осы арнайы тұрғын үй сертификаттары берілетін болады. Негізінен қазір енді осы бір жылдың көлемінде біз пәтер иелері кооперативтері деген ұғым жоқ қой, е? Жоқтың қасы қазір. Қазір біз жаңашылдыққа қарай қадам басып келе жатырмыз. Екі түрлі қызмет түрі қазір халықтың алдында талқыланып жатыр. Осы жөнінде ақпарат беріңізші. Өте дұрыс сұрақ. Осыған дейін жалпы бүгінгі күнге дейін өздеріңіз білетін қалада көп қабатты тұрғын үйлерді пәтерлер кооперативтері арқылы жаңа жұмыстар жүргізіліп жатыр да. Бұл халықтың арасында көп деген сұрақтар туып, арнайы пәтерлеріне, кооперативтеріне біз белгілеген тариф негізінде қаржы береміз. Ол пәтерлер жұмыс жасап жатқан жоқ, қанағаттанбаймыз, немесе басқа да көп деген уәждердің болуына байланысты өзі үкіметте заң қабылданды. Осы пәтер иелер кооперативтерінің орнына меншік иелер бірлестігіменен жай серіктестікті құру мақсатында арнайы заң қабылданды. Бұл заң осы соңғы екі жылда қаладағы осы көп қабат тұрғын үйлерінің тұрғындармен кездесу арқылы, ақпарат құралдары арқылы түсіндірме беріп, айтып, жеткізіп, оның заңдылығын, оның алдағы уақытта қалай жұмыс жасау қажеттігі жөнінде бәріне түсініктеме. Бұл екі құрылымның ерекшелігі неде? Бұл екі құрылымның ерекшелігі бұл жерде ашықтық.
Mesela köp kabatta 50 petirlik üy bolatın bolsa, tırgın üy bolatın bolsa, bu üylerden özünün arnaya, bunu aytamız o, damkom deyip şeydik o. Sol damkom, petirlen jan, baskar oşu, özleri bolat. Özleri sayılaydı mı? Yani tırgın üydün? Jana, 50 petirlik, mesela aytıp atım, 50 petirlik üydün tırgındarı özlerinin işinden arnaya bir azamattı, nemese azamatçanı törega, ile törayımı retinde tağayındaydı. Olar arnaya жаңа жеке счёт ашат, ол деген жаңа ағымдағы жөндеу текущий счёт дейміз ғой, ағымдағы жаңа есеп счёт және жаңа күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін депозиттік счёт. Осыны ашуға міндетті. Осыны есеп счёттарды ашып, осы өзі көпқабатты тұрғын үйлер, өздерінің тұрып жатқан көпқабатты тұрғын үйлер қандай жұмыс түрлерін жүргіземіз? Алдағы мына жылу маусымына кіруге қандай қиындықтар бар? Мына үйімізде қандай проблема бар? Соны бірге отырып, арнайы сол есепшотқа қаржыларын жинап, белгіленген бір сервистік мекемемен келісім шартқа отыру негізінде жүргізе алады. Бұл деген сөзіміз жалпы мынау пәтерлі үйлердің кооперативтер қызметіне мынау көзқарастың дұрыс болмауынан бұл заң қабылданып отыр. Бірақ енді бұл жүйе қашан жалпы іске асырыла бастайды? Бұл жүйе халықтың барлығы бірдей қазір болған қатысты бір ақпараты бар деп айта алмаймын. Неге бұл заң қабылданғалы мысалы осы биыл 2022-нің 1 шілдесінен бастап пәтерлер кооперативтер өз қызметін тоқтатты, иә. Иә. Осы меншік иелер бірлестігі мен жай серіктестіктер өз қызметін атқарады деген арнайы қашан өз бастады ма? Қабылданды, бірақ жұмыстарын бастаған жоқ. Әлі де тұрғын үйлер иесіз тұр. Қабылданған болатын. Бұны айтайын деп отқан себебім, бұл кеше заң кеше осы парламентпен қаралып, 2023-тің 1 шілдесіне қарай ұзартылды уақыты. Яғни, әлі де тұрғындарға осы 1 жылдай мүмкіндік беріп жатыр. Бұған байланысты тұрғындармен де әр аптасына 2 рет, 3 рет жиындар өткізіп, әр көпқабатты тұрғын ауласына барып, мынау сервис қызмет көрсету мекемелері бар. Қазір енді нақты кезеңде осы пәтер иелер кооперативтерінің бұрынғы қызметіне кім жауапты? Бұрынғы қызметіне пәтерлер кооператив қазір жаңа айтып өткендей 1 жылға созды. Әлі де өздері жұмыстарын жасай береді. Бірақ олардың жұмысын неден көреміз енді қазір? Бұлардың жұмысын қазір олар жұмысын тоқтататын болғаннан кейін олардан бір сапалы қызметті күтуде. Енді сол ғой, бұл жерде жаңа айтып өттім ғой, пәтерлі иелер кооперативіне жұмысын көрсеткен қызметіне халықтың жаңағы наразылығына байланысты. Иә. Наразылығына байланысты және қалай дейміз, жаңа қанағаттанбауы дейміз ғой. Сол мақсатта жаңа қабылданды деп айтып отырмын ғой заң. Сол себеп осы жағдайды болдырмас үшін жаңағы пәтерлер кооперативтерінің жұмысын тоқтатып, осы меншік иелер бірлестігі мен жай серіктестер, яғни сол үйдің тұрғындары өздері. Сол тұрғындар кімнен қазір көмекке сұрай алады дегенім ғой енді. Қазір кооперативтер қанша дегенмен енді уақытша жұмысын жасап тұр деп отырсыз, бірақ енді олар жалақы алмағаннан кейін олар жоқтың қасы болып тұр ғой. Иә, мынау пәтерлер кооперативін көбіне жаңағы жұмысына қанағаттанбаймыз ғой, бірақ олай дей беруімізге де болмайды. Себебі қазір халықтың платежный способность дейміз ғой, жаңағы төлеу мүмкіншіліктері әрине көп емес, аз. Мысалы көпқабатты тұрғын үйдің бір 40-50 пайызы арнайы өзінің жаңағы пәтерлік кооперативіне көрсеткен қызметіне қаржысын төлеп отырса, қалғандарын төлеуге мүмкіндіктері жоқ. Себебі жаңағы тұрғын үй жәрдемақысы дейміз, атаулы әлеуметтік көмек дейміз, соның есебінен қазір отырған отбасылар бар. Сол себепті де төлей алмай, бұл жиналған қаржы бұл үйдің өзіне жұмсауға жетпейтіндіктен пәтерлер кооперативтер қазір өз қызметін толық көрсете алмай отыр да. Сол қызметті көрсете алмағандықтан қазір осы бағдарлама ашылып, осы заң қабылданып, осы заң негізінде енді әр тұрғындар өздері жауапты болады, өздерінің тұрып жатқан үйлерінің. Қазір бізбен байланысқа шыққан телекөрермеміз бар екен, тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Қонаққа қоятын сауалым бар еді, мынау көп қабатты тұрғын үйлердің алдындағы жолға байланысты. Өте тар, біздің мәселен 2 көліктің өзі сыймай қалады кейде, енді жедел жәрдем шақырған кезде мынау көп қабатты тұрғын үйдің тұрғындары өздерінің көліктерін қойып қалады, ол өте алмай қалады, сондай қиындықтар пайда болады.
кейбіреу енді мынау бордюрді өтіп кетіп көлігін қойып жатыр, оған да енді штраф қаралып жатыр. Сосын тағы бір мәселені айтқым келеді, мынау үйлердің алдындағы бөлшек-бөлшек жерлерді қазір тұрғындар өздері қоршап алып, гүл отырғызып жатыр. Бұл негізі заңды ма, бұған қатысты не дейсіздер? Жалпы жаңа бұл жаңа сұраққа байланысты айтып өтейін. Мынау көп қабатты тұрғын үйде аула ішілік жолдар туралы айтып жатыр ғой. Екі машинаның кептелісі болып қалатын қатары келіп. Онда жалпы бағдарлама әкімшісі жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлік автомобиль жолдары болып табылады. Бірақ жаңа тұрғынға өзім ақпарат ретінде айта өтейін. Ол жергілікті жаңағы атқарушы орган, яғни жаңағы коммуналдық шаруашылық бөлімі арқылы бұл қаладағы көп қабатты тұрғын үйлердегі аула ішілік жолдарын қайта қалпына келтіру немесе кеңейту секілді жұмыстарға байланысты олар арнайы есептеме жасып қазір бюджеттік өтінімдерін өткізіп қойды. Оған байланысты арнайы қазір осы қаржы бөлініп осы жұмыстар қазір анау қаланың орталықтарында жүргізіліп жатыр. Сіз тұрғын үй инспекциясынан бұл тұрғыда сіздерден рұқсат алу жоқ? Бұл тұрғыдан бізден рұқсат алу ондай жұмыстар жоқ. Бұл арнайы жаңа айтып отырмын, өйткені қаржыландыру жаңағы коммуналдық шаруашылық арқылы жүргізіледі. Бірақ ол кісінің ұсынысына байланысты мен оны арнайы бөлімге жеткізіп, тез жұмыстар жүргізеді. Жаңа екінші мәселе жаңағы екінші мәселе иә ол иә мынау қазір жаңағы көгалдандыру көркейту жұмыстары жүргізіліп жатыр ғой. Қаланың орталық көшесі болсын, аллей скверлер болсын, көп қабатты тұрғын үйдің ауласы болсын, жаңа айтып өткендей әр жаңағы тұрғын өзінің есігінің алдындағы жерін қоршап көгалдандыру немесе басқа да жаңағы арнайы заттарын қою үшін қойма жасау сияқты жұмыстар жүргізіліп жатқаны белгілі. Оның бәрі бар, оны көріп жүрміз. Жалпы күнделікті жұмыс барысында да бұған байланысты арнайы жаңағы қалалық сәулет және қала құрылыс бөлімі арқылы эскиздік нобайлық жобаларын ұсынып солар арқылы келісім арқылы негізінде жүргізілуі қажет. Бұған байланысты қазір қалалық архитектура бөлімі арқылы рейдтік жұмыстар жүргізіліп жатыр, түсіндірмесі беріліп жатыр. Бұл тәртіп көнбеген азаматтар арнайы өзінің белгіленген мөлшерде штраф дейміз ғой, айыппұлдары салынып, оған байланысты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы мынау көп қабатты тұрғын үй иелерінің иелігінде не бар өзінің пәтерінен бөлек? Өзінің пәтерінен бөлек мынау кондоминиум объектісі дейміз ғой, мынау көп қабатты тұрғын үйдің барлығы сол үйде қанша отбасы тұрады соның бәріне тең тиесілі. Yeah. Ол қанша көлем аумақ? Ол үйдің өзінің жалпы пайдалану жаңағы шаршы метріне байланысты есептеліп шығарылады. Мәселен 75-80 шаршы метрге ол және сол аумақты қалай тиесілі қылып ала алады? Жаңа және қай мақсатқа олар бағытталу керек? Жаңа айтып өттім ғой, мынау пәтерлер қызметтерін жаңағы доғарып қазір мынау меншік иелерімен және серіктестер құру арқылы жұмыстар жүргізіліп жатыр деп. Бұл деген сөзіміз қалада 575 көп қабатты тұрғын үйлерге осы қазір бізде жергілікті атқарушы орган, яғни біздің бөлімде тіркеліп тұр 575 үй. Оның 9-ы меншік иелері бірлестігі болып, қалғаны және серіктестіктер болып тіркеліп тұр. Осы үйлерді кондоминиум объектілерін бәрін белгілеп арнайы төлқұжатты дайындау мақсатында қазір бізде жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, бұған байланысты мемлекеттік сатып алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы мемлекеттік сатып алу жұмыстары жүргізіліп, мердігер мекеме анықталғаннан кейін осы жаңағы көп қабатты тұрғын үй аулаларына кондоминиум объектілерін бөліп, құжаттандырып, рәсімдеп береміз. Осы рәсімделгеннен кейін сол мысалы жаңағы көп қабатты тұрғын үйдің пәтерлері өзінің арнайы жаңағы белгіленген квадратурасы дейміз ғой, жер көлемі шаршы метрі сол белгіленіп көрсетіледі. Ал ол жалпы сол үйдің тұрғындарының келісімі керек қой, қалай болғанда да? Келісімі негізінде бір жаңағы 10 пәтерлік үй болатын болса, соның ішінде бір пәтер өзі арнайы бір жаңағы қоршау жұмыстары немесе басқа да бір тиісті жұмыстар жүргізілетін болса, қалған 9 пәтер иесінен келісім арқылы алу негізінде ғана жүргізіледі. Түсінікті. Бізбен тағы да байланыста телекөрермен, тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн. Мына 5 этажды үй бар ғой, жаңа 5 этажды үйді айтып отырмыз ғой. Сол 5 этажды үйдің подвалы мысалы үшін ана үйлердің составында жоқ.
күрделі жөндеу жөндеу модернизация кезінде подвалдың да ақшасын ана ақшаға қосып жіберіп, сөйтіп ұстап отырған несі осы дұрыс па, дұрыс емес па? Өте дұрыс сұрақ, иә. Бұл айтып өтейін, жаңа көп қабатты тұрғын үйлерді жаңғыртуға байланысты жаңа айтып өткендей барлық жұмыстар осы соңғы 10-15 жыл көлемінде жүргізіліп жатыр, биыл да жүргізіліп жатыр. Жалпы мынау жаңғырту жұмыстарын жүргізер кезде қандай жұмыс түрлері қажет тұрғындарға? Оған байланысты арнайы тұрғындардың келісімі негізінде ғана жүргізіледі және есеп жаңа смета, жоба смета құжаттарында бұл көрсетіледі. Мысалы бір көп қабатты тұрғын үйдің шатыры, қасбеті, өжіресі, жаңағы кәріз жүйелері, ауыз су жүйелері, жылу жүйелері секілді жұмыс түрлері бар. Бұның бәрі халықпен бірігіп келісу арқылы негізінде ғана жүргізіледі. Әр бір тұрғын үйдің иесінде сол келісім шарттың бір данасы болу керек па? Олар таныс болу керек па? Келісім шарт, жаңа айтып отырмын ғой, арнайы тұрғындармен жиналыс жасалғаннан кейін кворум дейміз ғой, 70% құралып дауыс жинаған жағдайда осы жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Ол әрбір тұрғынның өзіне жеке-жеке жаңағы қол қойылып, оның жаңағы келісімшартта таныспауы да мүмкін ғой енді. Мүмкін емес. Келіспеу кейбір жаңа айтып отырмын ғой, 100%, 70% келісім алса, бұл жұмыстар жүргізуге болады. Әрине, әр жағында 30% немесе 25% бұл жөнде хабарсыз болуы да мүмкін, немесе келіспеуі де мүмкін. Бірақ басым көпшілігі халықтың осы жұмыс түрін таңдағандықтан бұл жұмыстар жүргізіледі міндетті түрде. Оның жаңағы көрерменнің сұрағына байланысты айтып отырмын, модернизация жүргізілген кезде өжіренің жұмыстары жүргізілмей қалады, соның ақшасы кете ма дегенде сұрақ қой. Бұл жерде бұл тұрғындар өздері жаңа айтқандай талапты қоя білу керек. Біріншіден талапты қоя білу керек, және сол жұмысты жүргізіп жатқан мердігер мекемені күнделікті қадағалауы, қандай жұмыс атқарып жатыр, не жасап жатыр. Именно мынау жоба смета, дайындалған жоба смета құжаттарының ішінде өжіренің именно жұмыстары бар жоқтығы көрсетілу міндетті, соның негізінде ғана жүргізіледі. Ал егер ол осы келісімшартта көрсетіліп сол қызмет түрлері, бірақ ол мердігер мекеме, құрылыс жаңғырту жұмысын жүргізген мекеме ол жұмыстар жүргізбеген болса, ол сіздер бұл мәселемен айналысасыздар ма? Жоқ, әрине айналысамыз, бірақ бұндай жағдай бізде орын алған емес. Оған байланысты арнайы осы құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізіп жатқан мекеменің жұмысын қадағалау мақсатында технадзор дейміз ғой, техникалық қадағалаушылар арнайы белгіленген. Соған байланысты ол техникалық қадағалаушыларға қаржысы бөлініп отыр. Сол жұмыстың сапалы әрі тиімді жүргізілуіне сол жаңағы техникалық қадағалаушылар жауапты болады. Жалпы мынау тұрғын үйді маусымдық пайдалануға жалпы дайындау жөніндегі бір іс-шараларды атқарасыздар, иә? Негізінен қай мәселелер? Қазір біз әңгімемізді сіз жауабыңызды қазір телекөрермен сауалынан кейін тыңдасақ. Қайырлы күн, қоя беріңіз. Жаңа бес қабатты үйдегі әр квартира өзінің жаңағы сметі бойынша ақшасын өзі төлейді, а подвал ол бес қабатты үйдіңдегі тұрғындардың квадратурасының составында жоқ. Сондықтан подвалдың стоимысын үкімет төлеу керек. Оны үкімет төлемей қазір тұрғын үйлердің мойнына іліп қойып отыр. Енді ол дұрыс емес. Ол үкімет төлеу керек. Подвал үкіметтің мойнында, подвалды жаңағы халықтың мойнына іліп жіберген ол ма? Сосын жердегі мына екінші микрорайондағы 23-ші үйді күрделі жөндеуден өткізгенде заказчик тұрғын үй болды жаңағы запыттағы, а жаңағы подрядчик тетіс болды. Сол уақытта 870,000 теңге ақшаға біз жаңағы счетчик сатып алдық деп алдап кеткен. Сонымен мен облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықовнаға біз қаншама халық болып жазып сол 23-ші жерге халық барып тексерген уақытта ол жерде ешқандай көлік счетчикті қойып кеткен. Сөйтіп жазып қоймағаннан кейін ана тұрғын үйлердің тетістен адам келіп тексерсе ол көлік счетчикті қойып кеткен, даже ол көлік счетчикті госстандартта алмайды екен. Енді біз жазып отырмыз ғой, сен подрядчик сенсің, енді сен новый счетчикіңді әкеліп қойшайшы, 870,000 теңге ақшаны халықтан алып отырсың ғой, 870,000 теңге ақшаны халық төлеп отыр.
Sonu osu vaqqa deyin tölettire almayatırmız. Yatırmız. Kimge janada qalalıq akimatqa jazdıq, oblıstıq akimatqa jazdıq. Respublika jazbagan jer qalmadı. Daje turgun uy degen janagı yuridiski bolıp jan tesispen dogorga otırğan qalptıq atdan. Tüsünüktü ağa, sağolunuz. Negizi, ağanın aytıp oturgan sözünün de janı var sıyaqtı qoy. Ötken halk kommunal kısmet üçin töleydi ağına. Jaŋgırtamız dep oğan tağı bir töleyip otur. Jäne sol turgan üçin özinin jağa şarşı metri üçin salıq töleyip otur hükümetke. Nege neliktin bir memleket özinin moyınına alıp osı podvalda nege jöndep beruge? Bu podvalda jaŋa aytıp oturgan bunun barlığı qazır jeke menşik üyler, bu jekeşilendirilgen turgın üyler. Jaŋa men aytım qoy, jalpı burun jaŋa pätirler kooperativ kızmet körse qazır menşik ile birleşim jaŋa quruluna baylanıstı qazırgı taŋda osı zaŋnın ayasında barlıq köp qabatlı turgın üyler turgındardıñ menşigindi bolıp esepteled. Tağı da qaytalap aytam. Al jaŋa jaŋgırtuu jumıstarına baylanıstı töleyip otturgan qarışısına baylanıstı ärine men qazır jaŋa arna osı bağdarlama әкімшісіне bol sunustarın jetkizeyin. Eğer ağam jaŋa bölük suraqtarı batqas bolatsa bunu jaŋ-jaqsız zertep talqılap қосымша мәліметін береміз қаржысына байланысты. Ол үшін сіздің инспекцияға бір жазбаша түрде де бұл кісі өзінің ұсынысын міндетті түрде жақын Мұстафа Шоқай 147-ші үйге келіп арнайы өзінің жаңа ұсынысын беріп кетсе болады. Немесе қазір жаңа не бар ғой, его порталы негізінде де арыз қалдыруына болады. Қараймыз. Өзіңізге тікелей барғанда дұрыс шығар. Негізінен жаңағы менің сауалыма байланысты, маусымдық пайдалану, оның ішінде мысалы қысқы мерзімде осы жылудың дұрыс жеткізілуіне бақылайсыздар. Жалпы электр энергияның Қызылорда қаласында 815-ден аса көп қабатты тұрғын үй болатын болса, осы біз осы 2022-23 жылу беру маусымына байланысты қалада осы көп қабатты тұрғын үйлерге арнайы комиссия құрылып зерттеу жұмыстарын жүргізген болатынбыз. Bugün таңда осы 815 көп қабатты тұрғын үйдің ішінде 28 көп қабатты тұрғын үйдің мына өжіресінде, яғни подвалында канализация өжірелерін жағы, өжіде канализация, су құбыры немесе жылу жаңа трубаларын салдарынан орын алған ақауларға байланысты жаңа жер асты сулары бар. Бұл дефектілердің бәрін біз анықтап қазір тиісті арнайы осы пәтерлер кооперативтері арқылы осы тұрғындармен біріге отырып жаңа өжірені судан тазарту, құрғату жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Одан бөлек қазір мынау Қызылорда тазалығы жауапкершілігі серіктестігі дейміз ғой, соған қарасты 300-ге жуық көп қабатты тұрғын үйлер бар. Олардың ішінде де әрине бар жаңағы жылу маусымына дайын емес үйлер, 1,5 үйлер бар. Оған байланысты арнайы дефект актілері жасалып қазір қажетті материалдарды алу жылу маусымына кедергісіз кіру мақсатында тиісті есептемелер жүргізіп қазір сол тұрғындармен түсіндірме беріп жатырмыз. Осы арнайы қаржы жиналып жаңа қажетті материал алынып қазір осы жұмыстар біз жүргізіп жатырмыз. Ол күнделікті бақылауда осы жылу маусымына дейін қаладағы барлық үйлерді үздіксіз жылумен қамтамасыз етеміз деп жоспарлап отырмыз. Оған арнайы іс-шарамыз бекітілген. Өзі сол бекітілген іс-шара негізінде қазір арнайы топ жұмыс жасап жатыр. Абзал Рысбекұлы, бүгін уақыт тауып біздің студиямыздан табылғаныңызға көптен көп рахмет айтамыз. Халықтан алғыс естіңіздер. Рахмет. Қызметіңізге табыс тілейміз. Қадірменді көрермен, өздеріңізбен тікелей эфирде ертең дәл осы уақытта жолығатын боламыз. Аман саулықта болайық.